Сәлеметсіздер ме, құрметті 10 сыныптың оқушылары, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз биология пәні бойынша бөлім бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмаларды орындайтын боламыз. Ең алдымен арнамызға тіркеліп және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бұл бізде 2-тоқсанға арналған жаңа биологиядан жаңа нұсқа. 10 сыныптарға арналған жаңа нұсқа. Бізде бірінші тапсырма гемоглобиннің диссоциациялану қисықсыздығы сигмоидты болуын түсіндіріңіз деп бізге берілген екен. Бұл жерде себебі гемоглобин оттегімен баяу қанығып оңай беріледі. Сондықтан қисық сызық солға ығысқан. Қисық сызық мына жерде сәл қате кетіп қалыпты. Сызық солға ығысқан. Келесі беттік ауданның көлемге қатынасы химиялық реакция жылдамдығындағы диффузияны анықтауда маңызын түсіндіріңіз деген. Бізде жалпы беттік аудан үлкен болған сайын заттардың әрекеттесуі жоғары болады. Екінші бұл беттік аудан кіші болған сайын оның көлемі де үлкейіп диффузия жылдамдығы төмен болады. Үшіншісі бұл үлкен кесектерді ұсақ кесектерді ұнтақтағанда беттік аудан үлкейеді. Үшінші тапсырма мембрананың морфологиялық құрылымының өзгеруінсіз төмен молекулалы заттардың тасымалдау түрлерін жіктеудің жалған және шындық екенін анықта деп бізге берілген екен. Заттардың пассивті тасымалдау қарапайым және жеңілдетілген диффузия әсерінен жүзеге асады. Бұл әрине бізде шындыққа жатады. Диффузия зат бөлшектерінің бейберекет қозғалысы бұл да бізде шындыққа жатады. Келесі бұл қарапайым диффузияға затты тасымалдау процесіне транслоказа молекуласы қатысады. Бұл бізде жалғанға жатады. Ал хемосезімтал мембрана деформациясына реакциясы бұл бізде шындыққа жатады екен. Келесі төртінші тапсырма жылу тербелісі энергиясының әсерінен әртүрлі ортада зат бөлшектерінің бейберекет деген қозғалысы деп аталады деген. Бұл бізде диффузия деп аталады. Осымен құрметті оқушылар, біз толықтай тапсырманың барлығын орындадық. Бізде толық балл 13 балл, осы 13 балдың толықтай 13 балын жинадық. Енді құрметті оқушылар, осы еңбегімізді бағалап арнамызға тіркеліп және лайк басып, басқа да достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақыттарда екінші б-жобаларын шығаратын боламыз. Сол себептен біздің еңбегімізді бағалап қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Бүгінге осы, сау болыңыздар.